Петропавлда пәтер бағасы шарықтап тұр. Шахар ел бойынша жылжымайтын мүлкі қымбат қалалардың алғашқы бестігінде. Бүгінде қайталама нарықтағы баспаналардың шаршы метрі шамамен 280 мың тенге тұрады. Және бұл сомма өспесе кеміп жатқан жоқ. Орташа жалақының бізде аса жоғары еместігін ескерсек, бұл жағдай жергілікті жұртты алаңдатып отыр. Қымбатшылыққа не себеп, бағаны түсірудің жолы бар ма? Ахуалды бағамдаған әріптесім Саят Ермек баяндасын. Біздің арнаның операторы Михаил Казначеев жуырда баспаналы болды. Жары Настя кеуі бір бөлмелі пәтердің иесі атанды. Тек әрі жайлы, әрі арзандауын табуға ерлі-зайыпты бір жыл жұмсаған. Осы уақыт ішінде жүздеген пәтер аралап, жүйкі әбден жұқарды дейді. Айтуларынша қалада баспана негізсіз қымбат, көп жағдайда сапа бағасына сай келмейді. Не ремонта, ничего, полностью деревянные окна. Жөндеуі жоқ, қабырғалары қисық, ағаш терезелер қойылған бір бөлмелі пәтер үшін 8 миллион тенге сұрады. Бұл сұмдық қой. Іздей жүріп, дәл сол бағаға барлық жағдай жасалған мына баспананы таптық. Жолымыз болды. Нам хоть и говорили, что возможно будет спад. Тамыр таныс, туысқандар, асықпаңдар. Баға көп кешікпей түседі деді. Бірақ ешкімді тыңдамағанымыз жақсы болды. Керісінше қымбаттап жатыр. Біз қараған 8 миллионның пәтерлері қазір 9-10 миллион тұрады. Ипотека. Бүгінде бұл қатардағы халыққа баспаналы болудың жалғыз қол жетімді жолы. Жаңа үйлердің пәтерлер тек мемлекеттік бағдарлама бойынша беріледі, ал қайталама нарықтағы жылжымайтын мүліктің бағасы күйіп тұр. Петропавлда қайталама нарықтағы бір бөлмелі пәтердің құны қазір орта есеппен 9-10 миллион теңгенің маңайында. Екі бөлмелілер шамамен 12,5 миллион тұрады. Ал үш бөлмелі пәтер 18 миллион, немесе одан да қымбатқа түсуі мүмкін. Айта кетейік, бұл жергілікті риэлторлық компания берген бейресми мәлімет. Баспананың ауданы, үйдің салынған жылы мен жөндеудің жасалуы сияқты факторларға қарай бағада тербеледі. Кей сарапшылар пандемия жағдайында жылжымайтын мүлік арзандайды деп болжаған ет, алайда бәрі керісінше өрбіді. Қаңтар мен қазан аралығының өзінде Петропавлда пәтерлер 20%-ке қымбаттаған, шаршы метрінің орташа құны қазір 277,5 мың теңге. Сондықтан хабарландыру сайттарын ақтарғанда еріксіз абдырап қаласың. Ескі сыйқысын көтермейтін, жөндеуді қажет ететін екі бөлмелі пәтер үшін 11 тіпті 13 миллион сұрайтындар бар. Бұл қайдан келген баға сонда? Когда вы цену ставите, на что ориентируетесь, мне просто интересно. Ну, наверное, как все, просто смотрим, сколько стоят остальные квартиры. Сейчас все таких цен 11. Ең қызығы, баспана бағасын мемлекет реттей алмайды. Нарықтағы жағдай меншік иелеріне тікелей тәуелді. Яғни, әр пәтердің өз иесі бар, және оны қаншаға сатам десе, өзі біледі. Осылайша пәтерлер неге қымбат деген сұрақтың жауабы қарапайым. Сатуға қоймас бұрын әр азамат хабарландыру сайттарына кіріп бағаларды салыстырады. Мәселен, бір бөлмелі пәтерлер 10 миллион тұрса, сол бағаны қоя салады. Ал кейбірі қосымша пайдаға кенелу үшін үстіне тағы 1-2 миллион қосып жібереді. Сәйкесінше басқалары осыған негізделіп, өз меншігін 10 емес, енді 11-12 миллионға қояды. Осылайша баға шарықтай береді, шарықтай береді. Но чаще всего они забывают про внутреннее состояние. Алайда бағаны бекіткенде көпшілігі пәтердің ішкі жағдайына мән бермейді. Яғни, егер баспана жөнделген жайлы болса, ол қымбаттау болуы тиіс. Ал ескілері сәйкесінше арзанырақ болуы шарт. Бұл қарапайым логиканы ұстанбайтындар баршылық. Дегенмен бұқара баспананы қымбатқа болса да алуға дайын, сұраныс мықты, өйткені жұртшылық жалдап тұрғанша ипотека төлегенді тиімдірек санайды. Ал сұраныс бар жерде бағаның төмендемейтінін біз жақсы білеміз. Сондықтан пәтерлер жуық арада арзандайды дегенге сену қиын. Они хотят однокомнатные квартиры за 6 миллионов. Таких, конечно, квартир нет. Клиенттердің басым көпшілігі 6 миллион теңгеге бір бөлмелі пәтер, немесе екі бөлмелі баспананы 10 миллионға тауып беруді сұрайды. Мұндай баға қазір мүлде жоқ. Егер соңғы 2-3 жылға анализ жасайтын болсақ, Петропавлда шаршы метрдің құны кемінде 2 есеге өсті. Жылжымайтын мүлік нарығындағы жағдайда алып сатарлар да күрделендіріп тұр. Алған пәтерін үстіне құн қосып сататындардың кесірі қатардағы халыққа тиюде. Ол олма мемлекеттік бағдарлама бойынша арзан қалған баспанасын бірер күннен соң қымбатқа өткізіп жіберетіндер де бар. Осы орайда сарапшылар 7-20-25, 5-10-20 нұрлы жер арқылы берілетін пәтерлерді саудаға қоюға тыйым салу керек дейді, кемінде бір жылға. Мұндай мораторий арқылы ахуалды сәлде болса түзетуге болады. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.